Амансыздарма, оңтүстіктің көрермендері, оңтүстік арнасында, сондай-ақ оңтүстік радиосында, онлайн радио 106.4 FM жиілігінде біз тікелей эфирде толқынға шығып отырмыз. Сондай-ақ бізді тікелей эфирде оңтүстік арнасынан көруге мүмкіндік алып отырсыздар. Қымбатты көрермен, қымбатты тыңдарман, жарты сағат көлемінде біз өздеріңізге қызмет ететін боламыз. Біздің бағдарламамыздың қонағы болатын ханымен танысырып өтейін. Әрине, Қызылорданың қызы, бірақ оңтүстіктің келіні ғой, солай ма? Оңтүстіктің келіні, біздің мақтанышымыз. Жуырда ғана 100 жаңа есім жобасы аяқталды. Міне осы жобада жеңімпаз болған Әсел Далиева, тоғызқұмалақшы, жалпы әлемнің 7 дүркін чемпионы. Біздің мақтанышымыз. Әселге қояр сауалдарыңыз бар болса, міндетті түрде хабарласыңыздар дейміз. Біз тікелей эфирдеміз, 53-94-72 байланыс телефонымыз. Ал қазір сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеру үшін әдемі әнге кезек берейік. Ал сіздер сауал қоюға міндетті түрде дайындалып отырыңыздар.
106.4 FM жилігінде Қазақстанның Шымкент радиосы, оңтүстік радиосында онлайн радио. Біз тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, тыңдарман қауым. Жаңа ғана өздеріңізге уәде еткенде студиямыздың қонағымен біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Таныс бола отырыңыздар. Жалпы ұлт мәдениетінің қалыптасып, зияткерлік ойындардың орны айрықша екенін өздеріңіз жақсы білесіздер. Қазақтың ұлттық зияткерлік спортының қазіргі жарық жұлдызы деп айтайық. Біздің мақтанышымыз тоғызқұмалақтан әлемнің жеті дүркін чемпионы Әсел Далиева студиямыздың бүгінгі қонағы. Егер де қонаққа қояр сауалдарыңыз бар болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біз тікелей эфирдеміз 53-94-72. Әсел, сен егер қарсы болмасаң, алғашқы сұрақты мен емес, бізге хабарласып үлгерген көрермен қойғысы келеді екен. Жақсы. Тыңдайық, сәлематсыз ба? Саламатсыз ба? Я саламатсыз ба? Сау болыңыз, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Мен бір нағашымның ұлы Ерболатты туған күнімен құттықтайын деп осы Астанадан келіп отырмын. Тыңдап отырмыз сізді? Сол бүгін ол 8 жасқа толып жатыр. Оған ұлымда ғымыр қосылып, жақсы үлкен болып, азамат болып. Кішкене дауысыңыз шығарып сөйлесеңіз, өтініш. Я кішкене алыстамыз, біз Шардара ауданынан звондап тұрмын. Мен осы жаққа Астанадан келдім. Нағашымның үйіндемін қазір. Сол үлкен той жасап жатырмыз. Сегізде толып отыр ұлы Ерболат аты. Енді тілектеріміз біздің ұл балаға енді үлкен жас болсын деп жатырмыз. Азаматы Қазақстанға әйгілі болсын деп жатырмыз. Біздің алдымызда бір көрікті бір биіктерден көріне берсін деп жатырмыз. Және сіздің арнаңыз арқылы осы үлкен сіздің арнаңызға табыстық тілейміз. Үлкен рахмет. Рахмет сізге. Сәттерді есте қаларлы қылып жатқандарыңызға. Рахмет хабарласқаныңызға. Арман қала Астанадан шағалалы Шардараға қыдырып келген екен. Содан біздің бағдарламаны көріп, тамашалап отырып, өзінің сауалын қойып отырған біздің көрермен екен ғой. Хабарласыңыздар, қымбатты көрермен, 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз. Студия қонағы, жаңағы өздеріңізге айтып өттім, әлемнің жеті дүркін чемпионы, 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы Әсел Талиева. Жалпы Әсел, 100 жаңа есім. Бұл қазақтың бүгінгі өсіп келе жатқан ұрпағы үлгі тұтатын азаматшалар болу керек деген. Бұл елбасының тапсырмасы. Дәл осы жобада өзіңнің жаңағы жұлдызың жарқырап еніп отырдың. Қандай көңіл күйдесің енді қазір? Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Жалпы жүз есім жобасы елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы жаңағы жүз жаңа есімді таңдау ұсынылды. Бұл жалпы жүз жаңа есімге менің енуімнің себебі алғаш рет осы дүниежүзілік тоғызқұмалақ федерациясы Әлихан Байменов ағамыздың бастауымен мені ұсынған болатын. Жаңағы өтеміз ба, қалай болады екен деп өте қызық болды, бақылап отырдым. Жалпы спорттағы жүрген жаңағы спортшыларымызды қарап бақылап отырдым. Жалпы бұл жүз есім жобасының жеңімпаз атанғанда өте қатты қуандым. Сол алғаш рет осы жалпы тоғызқұмалақ федерациясы атынан құттықтаулар келді, өте қатты қуанып. Жалпы жеңгенінің де себебі бұл жаңағы қазір тоғызқұмалақтың осы Қазақстанда үлкен ауқымда дамуы. Барлық облыстардан тоғызқұмалақшылар осы дауыс беруге тырысты, барлығы звондап сұрап отырды, қалай дауыс береміз, қалай кіреміз деп жаңа интернеттен. Өткені дауыс беру оңай болған жоқ, ішінде жаңағы бірнеше уақыт алады, оған жаңағы тіркелу керек болды. Сондықтан бір-екі аптадай сол телефоннан үзілген жоқпыз. Өте қатты қуандым. Мұқтылардың естімі болды, қарсыластар да жақсы болды. Өте керемет спортшылар, барлығы керемет жетістіктерге жеткен. Енді сол 100 есім жобасы ішінде, оның ішінде 13 спортшы таңдалған екен. Сол 13 спортшы ішінде ұлттық спорт түрлерінен жалпы еніп, сол қатардан көрінгеніме өте қатты қуандым. Енді мен үшін бұл жақсы болашаққа жаңағы жоспарлап, жаңа бағдар алып күш берді жалпы айтқанда. Елбасымен дидарластыңыздар.
жеңімпаз деп есіңіз танылғаннан кейін елбасымен дидарласуға ол кісінің өзі ақыл парасатын тыңдаудың өзі бір ғанибет, солай ғой иә? Керемет. Қатыстыңыздар, қандай міндеттер жүктелді сіздерге? Алдағы уақытта енді сіздерді шақырғанда ол кісінің айтуы, әркім өзінің ауылына барады. Сол кезде жаңағы сіздердіңге қарап бүгінгі жастар бой түзеу керек, ой түзеу керек деген мәселені қозғады. Ол жерде тек қана спортшылар емес, біздің нау көрерменге де құлақ қағасы деген дейік, дәрігерлер, кәсіпкерлер, мәдениет саласындағы қызметкерлер бар, қоғамның неше түрлі жаңа белсенді азаматтары бар. Жалпы жүз есім жобасында барлығымен танысуға тырыстық. Өте керемет. Әр қайсы өз саласында керемет маман, жаңағы керемет ұстаз немесе, жалпы керемет жұмысшылар. Енді қарап отсам, негізі 99% ба, мүмкін 100% ба, барлығы өз жұмысын, өз ісін сүйіп, жаңағы ел үшін қызмет жасап, жұмысын атқарып жүрген жандар екен. Олардың әрқайсына қарап бой түзеген келет. Мен жаңағы мысалға дәрігерлерге өте қатты қуанасын, қоғамда жұмыс жасап жатқандар барлығы керемет. Енді өздерінше жетістікке жеткен, жаңағы осындай болашаққа мысалға жаңағы жаңа жобалар енгізіп немесе дамытуға тырысып жүрген азаматтар. 53-94-72 қымбатты көрермен, студия қонағына қояр сауалдарыңыз бар болса, хабарласыңыздар. 106.4 FM жиілігінде бізді тыңдап отырған тыңдарман бар болса, біз тікелей эфирдеміз. Егер де біздің студиямыздың қонағына қояр сауалдарыңыз бар болса, түйіндей отырыңыздар. Бағдарламамыздың қонағы 9-қомалақтан әлемнің 7 дүркін чемпионы Әсел Далиева. Әсел, әрине, сіздердің есімдеріңіз енді кітапқа енеді. Жүз жаңа есім деген жаңағы кітап жарыққа көреді, жарыққа шығады алдағы күндері, және сол жерде сіздердің өмір баяндарыңыз көрсетіледі. Ол әрине әрбір қазақтың қолына тиеді, соған қарап бой түзейді, жаңағы ой түзейді деген осыдан шығады ғой, солай ма? Солай болу керек. Жалпы елбасының жаңағы тапсырмасы бойынша да, жаңағы міндеті бойынша бізге міндеттелген міндет ол жаңағы ары қарай осы Қазақстанға барынша өз үлесімізді қосып, Қазақстанды дамытуға ықпалымыз тисе, немесе болашақта жаңағы керемет. Мен енді өзімнің кәсібім бойынша қазір шәкірттер тәрбиелеп жатырмын, жаттықтырушымын. Енді менің болашақта арманым жаңағы шәкірттерім осы Қазақстанның туын көкке желбіретіп, басқа елдерде осы өзіміздің ұлттық рухани мұрамызды, тоғызқұмалақты дамытып, солай өркендетсе екен деген мақсатым бар. Және де сондай үлкен жоспарлар құрып отырмын қазіргі таңда. Енді сауал, енді өзіңіздің жұмысыңызға қатысты болсын. Әсел, қазақтың 1000 жылдық байырғы ойыны дәл қазіргі қоғам үшін несімен құнды деп ойлайсыз? Жаңа тоғызқұмалақ ұлтымыздың бұл асыл мұраны ұлықтағаннан ұтары қандай болмақ? Енді бұл жалпы 4000 жылдық тарихы бар. Тоғызқұмалақ ойыны. Бұл ойынның жаңағы жалпы балаға беретін тәрбиесі өте зор деп ойлаймын өзім. Және де жаңағы осы Абай атамыздың осы ойынды сүйіп ойнап, кезінде жаңағы ауылдан ең керемет ойыншылар, мықты ойыншыларды жинап, жаңа жарыс өткізіп отырған, мысалға жаңа айтыстан, қазақ күресінен жаңағы той бергенде де шақыратын болса, тоғызқұмалақтан да олай мықты ойыншыларды шақырып, жарыс ұйымдастырып, мықтыларды жаңағы анықтап отырған. Әсел, сіздің мына сөзіңізді бөле тұруға тұра келеді. Құлақ қапты кесеңіз, сіздің өзіңіздің туған топырағыңыз Қызылордадан хабарласып тұрған көрермен бар екен. Тыңдайықшы сауалын. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба, қарындас? Сәлематсыз. Тыңдап отырмыз сізді. Сіздерге хабарлағанымды естіп, мына қуанып отырмын. Сіз жаңа бірінші жүргізген кезде айттыңыз, қазір сіздердің алдарыңызда Қызылордалық тоғызқұмалақтан Қазақстанның 7 дүркін чемпионы деп біраз мақтап кеттіңіз сіз. Соны естіп менің түбімді сәл көкке жетпей қалды. Қызылордадан хабарласып тұрсыз ғой? Иә, мен қызылордалықпын өзім. Атым Әлімбай Шермаханов, зейнеткермін. Осындай қарындасым менің, Әсел деген қарындасым, мына енді Қазақстан болғанменде енді Шымкентте жүріп Қызылорданың атын бүкіл Қазақстанға жеткізгеніне мен өте шын көңілімнен қуанып отырмын.
Әсел қарындасыма тек қана денсаулық, бақытты болсын. Рахмет аға. Рахмет хабарласқаныңызға. Жақсы айналайын, аман болыңыз. 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз, қымбатты көрермен, сауал қойыңыздар. Әсел, қызылорданыңыз деп қатты мақтанып отыр ғой, бірақ оңтүстіктің келіні, жалпы қыз бала әрине шыққан жерін ата-анасын ұмытпайды, бірақ барған жерімен аталады ғой кейін, солай ма? Солай, жалпы қазір екі қалада осы туылғаннан жалпы екі қалада өмір сүрген адаммын. Алғаш туылғанда Қызылорда қаласында туылғам, анам осы Шымкент қаласыныңкі, әкем Қазалыныңкі. Сондықтан болар, Шымкентке де өте көп келетін біз, екі қалада көшіп қонып жүргенбіз. Бір 3-4 жыл Қызылордада тұрсақ, Шымкентке келіп, жұмыс бабымен әке-шешем осында жаңағы жұмыс істеген. Сонымен жаңағы мектепті осы Шымкент қаласында 44-ші мектепте бастадым. Ал 39-шы мектепте Шымкентті бітірдім. Енді сол арасында 4-5 жыл Қызылорда қаласында оқып бітіргенмін. Ал жалпы осы жақтың Шымкент қаласының түлегімін. Жолдасымды жаңағы университет аясында таныстық, группаласым болатын. Ол да осы Шымкенттікі, сондықтан енді бір жүрегім Шымкентке жақын болғаннан кейін осында тұрмысқа шығып, қазір екі ұлым бар. Енді жолдасыңыз дәл осы биікті бағындырғаннан кейін көзге түстім. Көзге түстіңіз ба? Жоқ, әлде тұрмыс құрғаннан кейін де бұл спорттың жағы үлкен жетістікке жетуге бір стимул болды ма? Жоқ, жалпы мен 9-құмалақпен 10 жасымнан бастап айналсам, 9-құмалақты бала кезімде ойын ретінде қызық көріп, басқа қалаларды жаңағы аралап, қыдырып, жолдастар тауып, сондай бір қызығушылықпен ойнасам, 11-ші класс бітірген кезде өте жақсы бітірдім. Сонда жаңағы спортты арғалай жалғастырып, және де қосымша маман алайын деп, осы Алматы қаласына оқуға түскен болатынмын. Жалпы енді мен жолдасыммен танысқанда, мен спорттан үлкен жетістіктерге жеткен болатынмын, жарысқа көп кетіп қалатынмын, сабаққа көп қатыспайтынмын, екі апталап сабақта болмайтынмын. Енді ең алғаш жалпы 9-құмалақтың биікке шығу қазіргі даму деңгейінің өсуі 2008 жылы халықаралық дүниежүзілік 9-құмалақ федерациясы құрылып, онда бірнеше мемлекет мүше атанып, сол 2009 жылдан бастап жалпы Азия чемпионаттары өте бастады. Біз жаңағы шетелдерде осы 9-құмалақты көрсетіп, дамытып, жаңағы жалпы кішігірім таныстырып, тақтасын апарып, солай үйретіп, қолымыздан келгенше жаңағы үйретіп, балдарды солай үйретіп кеткен болатынбыз. Енді қазір 4-ші әлем чемпионатына қатысқан кейбір спортшыларымыз шетелден келген, сол алғаш рет біз барып үйреткен спортшыларымыз. Жалпы біздің ойынымызды өте қатты сүйсініп ойнайды, жаңағы логикалық ойлау жүйесін дамытады екен, өте қызық екен деп қызығушылықтары өте зор. Әсел, киелі мекен Түркістан өңірінен хабарласып тұрған көрермен бар екен, ол кісінде әңгімеге араластырайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Түркістаннан хабарласқан көрермен, біз сіз тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Сауалыңызды қойыңыз. Саламатсыз ба? Мен Түркістан қаласынан звондап тұрып едім. Иә. Менің атым Жасурбек. Тыңдап тұрмыз. Мен Түркістан қаласынан звондағаным, менің атым Жасурбек. Сізге алған жетістігіңізбен құттықтаймын. Рахмет. Жетістігіңізбен құттықтаймын сізді. Және де алға басыңызға тілектеспін, бақытты болыңыз. Рахмет. Сізге қояр сауалым бар еді. Тыңдап тұрмын. Сіз 9-құмалақ қанша жыл бұрын пайда болған, соны айтсаңыз бізге. Қазір ғана осы сауалдың төңірегінде әңгіме қозғаған едік, бізге енді ғана қосылған болып тұр ғой бұл көрермен. Жақсы, Жасурбек, хабарласқаныңа үлкен рахмет. Жалпы қызығушылығы бар жеткіншек секілді. Иә, қазіргі жастар 9-құмалақты өте қатты жақсы ойнап жатыр.
тоғызқұмалақтың жалпы 4000 жылдық тарихы бар деп жатыр. Қазіргі таңда нақты нанша жыл бұрын пайда болды деген деректер жоқ, бірақ барлық деректерде тоғызқұмалақтың тарихы кең екен, жаңағы тасқа қашалған жаңағы ойындарын осы тоғыз жаңағы отауы бар, сондай тасқа қашалған мүсіндер жаңағы табылып жатыр жалпы. Енді жалпы мына Қазақстанда дамуына келетін болсақ, тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақстанда кең ауқымда осы ұлттық рухани мұра ретінде, жаңа ұлттық ойынымыз ретінде қазір кең ахуалда. Жалпы тәуелсіздік алғаннан кейін қолға алынған шаруа деп жатырсыз ғой, кең тараған спорт түрі деп айтуға болады иә, бұл еліміздегі қазіргі таңда иә. Ал енді оның кең тараған спорт түрінің даму деңгейі жайында не айтар едіңіз? Енді спорт ретінде қазір даму жаңағы енді дамып келе жатқан спорттардың қатарына кіреді. Өйткені 10 жылдың қатары болды, шетелде өзіміздің тоғызқұмалақ ойынымызды көрсетіп жаңағы үйретіп жатырмыз. Болашақта өте жоғары деңгейге енеді деп сенемін. Қазіргі таңда әлемдік интеллектуалды ойындар олимпиадасының қатарына кіріп отырады. Жаңағы фестивальдер өтіп жатады, сонда біздер өнер көрсетеміз. Кейде жаңа жастар арасында бөлек өнер жаңа көрсетіп отырады. Былтыр алғаш рет Европа чемпионатын өткіздік, тек Европадан келген елдерден арнайы сондай керемет чемпионат өтті. Әсел, бізге хабарласып үлгерген келесі бір көрермен бар. Саламатсыз ба, сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло. Тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз. Есім Бауыржан, Арыс қаласынан хабарласып тұрмын. Сіздердің тұрақты тыңдаушыларыңыздың бірімін. Сіздердің радиоларыңызға қосылып табыстаймын. Гүлжауһар Рахметқызы. Осы қарындасымызға тілегім бар еді. Қарындасым жеңіс құтты болсын дегім келеді. Рахмет. Тек қана биіктерден көріне берсін. Және жеті дүркін чемпион болатыр дейді. Өте қуанып отырмын қарындасымды көріп. Тек қана алға дегім келеді. Рахмет. Сауалыңыз жоқ па? Көп рахмет. Тілек айтқандарыңызға. Yeah. Сонау Астанадан, Шардарадан байқап отқан шығарсыз. Түркістан қаласынан хабарласып отыр. Біз де өте қуанып отырмыз. Сондықтан да біздің аз ғана уақытымыз қалды. Егер де әсерге қояр сауалдарыңыз бар болса, қойып жауабын алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ал енді халықаралық аренада біздің мықты ойыншыларымызға қай елдің спортшылары лайықты дәрежеде бір қарсылық көрсетіп жүр осы дәл тоғызқұмалақтан? Жалпы тоғызқұмалақ ойыны өзіміздің Орта Азияда өте жақсы дамыған. Қырғыз елінде тоғызқұмалақты тоғыз қорғыл деп атайды. Біздің жалпы ортақ ережеміз бар. Олардың өздерінің ерекше тақталары бар, біздің тақтамыз ерекше. Сондықтан жаңағы тоғызқұмалақтан өтетін жаңа әлем чемпионаттарында біздің тақтамен жаңағы жарысып жатамыз. Жалпы Қырғызстанның жағы өзіміздің қанды бауырларымыз өте жақсы дайындықпен келеді. Оларда жағы халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері өте жақсы ойнайды. Біз жағы арнайы осы қырғыздардың жағы ойындарына, жалпы қырғыздарға арнайы дайындаламыз. Ал жалпы одан кейінгі ойыншыларымыз, бізде мына Монголиядан келетін ойыншыларымыз жақсы ойнайды. Европаны алатын болсақ, Чехиядан келетін өте мықты спортшыларымыз бар. 53-94-72 біздің байланыс телефоны, бізге сауал қойып жауап алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Оралдан хабарласып тұр дейді келесі көрермен. Сәлематсыз ба? Сәлеметсіз бе? Орал өңіріне сәлем, жалынды. Мен Оралдан хабарласып тұрмын, есімім Мейрамбек. Қарындасымызға тіпті қуанып отырмыз теледидардан көріп. Осындай қазақтың қыздары спорттан жетістікке жетіп жатыр. Қуаныштымыз. Бұл кісіге енді сұрағым жоқ қоятын. Жалпы негізінде тек қана табыс тілейміз болашақта. Енді жеті дүркін чемпион болса, тіпті одан да аса беріңіздер, 10-15 дүркін чемпион болсаңыз тіпті қазақ қуанады сіз үшін. Рахмет, тек жолыңыз болсын, жолыңыз алға, жаса Қазақстан дейміз. Рахмет, көп рахмет. Хабарласқаныңызға үлкен. Жалпы еліміздің түкпір-түкпірінен хабарласып жатыр. Бұл оңтүстік телеарнасын тек қана оңтүстіктің көрермендері емес, Қазақстан көреді деген сөз ғой. Сондықтан да жалынды тілектеріңізге, ыстық ықыластарыңызға Әселдің және өзіміздің телеарнаның атынан үлкен алғыс жеткіземіз. Иә, көп-көп рахмет. Әрине, Әсел,
отбасы ол қазақ әйелі үшін бірінші орында тұрады. Қай уақытта да жаңа айттыңыз, бір емес, екі кішкентай бүлдіршінім бар деп. Сонымен қатар сіз шәкірт тәрбиелеп жүрсіз. Спортта да бір үлкен белестерді бағындырдыңыз. Барлығын игеру, үлгеру деген бар. Бұл жағын қалай шешіп жүрсіз? Енді анамнан берілген пысықтық бар шығар. Жалпы мен алдыма мақсат қойып, соған жетуге көбінесе тырсам. Бала кезімде тоғызқұмалақ жаңағы мен анам мен әкемнен өте ерте айырылғам. Сондықтан болар жаңағы тоғызқұмалақ мені көп қиын жағдайларда жаңағы қолдау көрсетіп, жалпы ары қарай жақсы өмір сүруге, жақсы адамдармен танысуға және де аяққа тұрып кетуге өте мықты ықпалын келтірген. Жаңағы алғашқы жаңағы машинамды да осы тоғызқұмалақтан ұтқан болатынмын. Және де жалпы көп барлық жаңағы қазіргі таңдағы жетістігімнің барлығы осы тоғызқұмалақтың арқасында деп есептеймін. Сондықтан болар бұл ойынды жаңағы ерекше сүйіп хобби ретінде де қазіргі таңда өзім спортшымын және де жаттықтырушымын. Осы екі жылдай аясында болып қалды. Арнайы спортшыларды дайындаймын, арнайы жұмыс жасаймын. Қазіргі таңда бір оқушым әлем чемпионы атанды биыл. Осы төртінші өткен әлем чемпионатында рапид түрі бойынша Каримова Лина деген Қарағандыдан келген керемет ойыншым бар, шәкіртім бар, сол қызымыз әлем чемпионы атанды. Енді мен үшін ұстаз ретінде бұл екі еселік қуаныш болды. Өткені өзім ойнап жүргенде соншалықты әсерде болмайтынмын. Қазіргі таңда оқушыларым бір жерде орын алып жатса, көрініп жатса, сондай бақыт екен. Соған да қазір бар жүрегіммен, ынтаммен ары қарай балдарды дайындауға, ары қарай дамытуға, көмек жаңағы тоғызқұмалақты өркендетуге, ықпалымды тигізуге жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. Қай жерде дайынып жатырсыз шәкірттерді? Осы Шымкент. Жалпы тағы да бір мынау ата-аналардың құлағына алтын сырға болсыншы, жаңа басында айтып өттіңіз ғой, тоғызқұмалақтың басқа спорт түрлерінен ерекшелігі ол бірінші сананы. Жалпы бұл ұлттық рухани мұра және де мынау адамды рухани байыту болады. Жаңағы адам екі түрлі байлық болады дейді. Со былайынша балдарды тәрбиелейді дейтініміз, мына бала бізге тоғызқұмалаққа келіп үйренгенде бірден нәтиже көрсете алмайды, өйткені тоғызқұмалақ өте күрделі ойын, ол дәлелденген. Жаңағы шахматтан да шамалы күрделілеу деп айтсам артық кетпес. Жаңағы балдар келгенде бізге 6 ай 1 жыл көлемінде ғана жаңа нәтиже көрсете бастайды. Сондықтан болар жаңағы шыдамды, сондай төзімді балдар ары қарай алып кетеді көбінесе, және де олардың жаңағы сабақтарына ешқандай ықпалын тигізбейді. Көбінесе бізде жаңағы өте жақсы оқитын оқушыларымыз негізі қазіргі таңда да өте жақсы оқитын, осы тоғызқұмалақты үйренгісі келетін жастарды әлде де іріктеп жатырмын. Келем деушілер болса, әрине есігіміз ашық. Әсел, студиямызға келіп, берген мағлұмат мәліметіңізге үлкен рахмет. Сізге хабарласып жатқан көрерменнің, тыңдарманның қатары өте көп. Бірақ біз бәрін бірдей қабылдай бермейміз, себебі уақыт аяқталды ғой, уақытқа бағынбасақ та болмайды. Жақсы, рахмет. Әрине, сіз бағындырған биік ол алғашқы баспалдақ деп білейік, әлі де Әселдің алар асуы алда деп білеміз. Рахмет. Оңтүстіктің атын қашанда биіктен көрсете беріңіз. Қымбатты көрермен, қымбатты тыңдарман, онлайн радио бағдарламасында қонақта болған әлемнің жеті түркін тоғызқұмалақтан чемпионы, жүз жаңа есім жобасының жеңімпазы Әсел Далиева болды. Бағдарламаны жүргізген мен Гүлжауһар Ахметқызы. Айналып апта келгенше, қымбатты көрермен, тыңдарман, аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.